Бүгін ресми ашылатын олимпиададан үміт көтіп тақымын қысып отырған жанкүйерлер көп. Осыған байланысты Алатау республикалық жоғарғы спорт шеберлігі мектебінің директоры Ардақ Түлендинді әңгімеге тартқан едік. Қош келдіңіз. Енді сіз қысқы спорт түрлері бойынша республикалық жоғарғы спорт шеберлігі мектебінің директорысыз. Сіз басқаратын мектептен шыққан спортшылар қазір Бейжің олимпиадасына қатысып жатыр ма? 6 спорт түрінен 10 спортшы олимпиадаға қатысуда. Айтып кетсек, шорт-тректен Ажгалиев Абзал, Гали Ахметов Адил, фристайл акробатикадан Алдабергенова Жанбота, Қалмұрзаева Ақмаржан, конки спорт түрінен Кузин Денис, Морозова Надежда, шаңғыдан Ткаченко Сергей, Васильев Данил қатысып жатыр. Шаңғы спортынан Быкова Ирина. Осы спортшылар бүгінгі күні сол олимпиадаға қатысуда, біздің мектептің атынан. Келесі сұрақ, кеше фристайлдың могул түрінен қыз жігіттеріміз жарыс жолына шыққанмен нәтиже көрсете алмады. Бір жағынан олимпиадаға тұңғыш рет қатысып отырған жастар болғандықтан кешірмен қарау керек те шығар. Қысы Алтайға ұласатын Қазақстанның қысқы спорт түрінен ауқымды олимпиадалық резерв дайындауға шамасы жоқ па? Неге спортшы аз? Бүгінгі күні, қазіргі күні министрлік пен спорт комитетінің өзі бағынысты мекемелеріне соңғы жылдарғы жұмысына сараптама жасалып жатыр, терентілген сараптама. Сол сараптаманың өндіріс спорт басқармаларын жұмыстарын талдауға кірісейін деп отыр. Бұдан бұндай жұмыс осы уақытқа дейін жасалмаған, талдау барысында барлық кемшіліктер анықталады. Алдағы уақытта спортты дамыту бойынша жұмыс бағытымен жүйе нақталанады, сол қорытындысы бойынша нақты бір жұмыс жасалады деп ойлаймын. Бүгінгі күні бәрі осы спорт мекемелерде осындай сараптамалар жасалып жатыр. Түсінікті. Елдің абыройын асқақтатар спортшылардан бұрын оларды дайындайтын бапкерлердің мәселесіне келсек. Кәсіби бапкерлерді тарту мен мамандарды даярлауға жалпы не кедергі? Мамандардың біліктілігін төмендігі баяғы КСРО кезіндегі ескі жүйемен жаттықтыруы біліктілік бапкерлердің енді мазалайтын ең бірінші сұрағы ғылым не дейді деген сұрақ болу керек. Мен ойымша. Ал біздің бапкерлер анау чемпион былай жаттығады, анау чемпион былай жаттығады деп жаттығулардың сыртқы көрінісін ғана көретті, оның ішінде не істеліп жатқанын зерттемейді. Сол үшін мен өзім ойлайым, шетел мамандарын шақырып, біліктілік курстарын өткізіп, біздің мамандарды шетелге жіберіп, біліктіліктерін арту керек. Сол кезде ғана бізде жақсы мамандар, жаттықтырушылар болады. Түсінікті. Жалпы қысқы олимпиадалық спорт түрлерін дамыту бойынша ұлттық стратегия бар ма? Бар болса, неліктен оның жемісін көре алмай келеміз? Ұлттық стратегия жоқ. Енді мен бүгінгі дейін айтқанда, министрлік бүгінгі күні жаңағындай жұмыс бастап кетті, жаңа талдау жұмысын бастап кетті. Енді мен өзімше үгіт насихат жұмыстарын жоқтығы бұл көптеген жерде. Бұл үгіт насихат ол спорт шаралар ұйымдастыру емес, адамдардың санасына спорт пен дене шынықтыруды тигізетін жағымды әсерін жеткізу. Сондай жұмысты өңірлерде өткізу керек деп ойлаймын. Соңғы сұрақ, сарапшы ретінде сіздің болжамыңызды білсек деп едік. Бейжің олимпиадасында ұлттық құрама қоржынға медаль салат деген жалпы үміт бар ма? Соған сену керек, бәріміз бірге спортшыларға жанкүйер болу керек. Осы жақтан біздің энергетикамыз сол спортшыларға енді беріледі дейсіз. Дополнительный жаңа мотивация беріп, спортшылар үлкен жетістікке жетеді деп ойлаймын. Бәріміз соған сену керекпіз. Бірге жанкүйер болайық. Дұрыс айтасыз. Ақпаратыңызға, сұхбатыңызға рахмет. Біз жаңалықтарымызды жалғастырайық. Сау болыңыз.